қарап тұрсақ, әлемді деген қазір Иблис басқарып тұрған сияқты. Бүкіл әлем сол шайтан жетегіне кетті ма деп кейде ойлап қаламын. Бүкіл әлемдегі биліктердің басындағы адамдар. Енді қазір біздің осы уақытқа дейін қаншама енді мына бейнетаспалар, жазбалар түсіріп шығарып жатырмыз ғой. Осындағы айтылып жатқан әңгімелердің, айтылып жатқан осы біздің түсініктеріміздің бәрі айналып қалған кішкентай ғана әлі бір ұғымның маңында тұрмыз да. Соны жан-жағынан түсіндіруге тырысып жатырмыз да. Жалпы дін деген мағынасы не? Діл дегеннің мағынасы не? Осы туралы біздің айтып жатқанымыз бар. Дін дегенді енді қайдан пайда болады? Дін Алланың бізге түсірген сөзі ғой енді. Дін деген бірінші адам атадан жаратылыстан басталады. Адам атамызға сол дінді үйретті. Дінді үйретті қандай етті? Адам атаға бірінші сөздерді үйретті. Дін деген біздің сөздің, сөз сөйлеудің сол қағидасы ғой. Сөзді басқару, сөзді меңгеру. Ол кездерде мұндай жаратылыста мұндай қазіргідей көп нәрсенің жәнатта мінекей. Ол деген жәнатта тек қана керек нәрселер ғана болды да, бірақ зиянды оны алуға болмайтын тағы да ол қарама қарсылық ағаш болды. Тектік ағаш қой. Адамға сол кезде Адам мен Хауаға ескертті. Сен мына ағаштың жемісін жемеңдер, тек қана мынау саған айтылған солардан ғана пайдалан. Міне дін деген сол да. Оған дейін оның діннен де жоғары не берді адамға? Қасиет берді. Ол қасиет адамға діннен жоғары берген ол иман, ол ғылым. Ғылымды берді. Ғылымды бергенде адам атаға түсіндірді, сөзді берді де айтты, сен енді осы сөздердің осыдан не пайда болатынын айтып бер деді. Қасиеттерін Адам ата сол сөздің бәрі, бұның бәрі, мысал, шыны деген не, ағаш деген не, оның образдарын айтып берді, бейнелерін. Яғни мына сөздердің мынандай нәрселер, мынандай несі бар, соның ішкі сыры бар деп. Мінекей, соны періштелер айтты, біз бұндайды білмейміз дейді. Міне, адамның жаратылу мақсаты, біз қандай осы жаратылыстағы, осы алда тұрған әл қаншама түрленетін жаратылыстың, соның қалай пайда болуын, оның мағынасын, оның бізге беретін пайдасын, зиянын анықтау. Мінекей, бүкіл дәрсенің бәрі. Осылардың бәрі пайда да бар. Әрбір затта. Иә, соларды енді пайдалану үшін солар пайдаланшын. Біз дініміздің негізі қағидасы бар. Нәпсі. Яғни бізге Алла Тағала нәпсіні жаратқан. Сол нәпсіні біз сіз орнымен пайдалануымыз керек. Енді сол нәпсі бірінші ең оның ішіндегі ең мына қауіптісі де ең зияндысы де ол жыныстық қатынасқа түсу, көбею. Енді ол жыныстық қатынас ең оңай жан. Иә, оңай. Енді ең адамзатқа ең пайдалысы да ең сол керекті жыныстық қатынас. Көрдің бе? Сендердің жек көрген нәрселеріңізде жақсылық тұр, жақсы көрген нәрселеріңізде жамандық тұр деген. Біз жыныстық қатынасқа бізге көбеюді жақсы көреміз. Ең жақсы көретін нәрсеміз сол да, ішкен жеген тамағымыз, өміріміздің бәрі айналып келгенде неге тұрады? Сол әйел мен еркектің қосылуында тұрады да. Әйелдің де сол еркектің сосында тұрды. Барлық оның мінекей дін деген осы ғой енді. Барлығы сол сонан тарайды енді. Енді сол біз енді сол дұрыс көбею үшін не істеуіміз керек? Біз әрбір мына осы жаратылыстағы замандағы тағамдан бастап сөз сөйлес осының бәрі сол біз нәпсіні қара жағына көбейтпеуіміз керек. Яғни қара деген жынды жаратқан. Жын қара, жан ақ. Жан мен жынның арпалысынан осы өмірдің бәрі тіршіліктің бәрі сонан жүріп жатыр. Басқа нәрсенің бәрін алып тастаған кезде жан мен жынның арпалысын. Душу дьяволу продал дейді ғой мынау орысшада. Яғни сенің жаныңды қара жұтуға тұрсады, керісінше қара жынды басқаруға тұрсады. Ақ мынау жан, жан арқылы енді жын жанды басқаруға. Иә, жын жанды басқару ол оңай. Егер біз шамал өзімен. Сондықтан сол екі ортаға Алла Тағала не берген бізге? Ақылды берген да. Міне екі ортасында. Ақ пен қара ортасында ақыл тұр да. Мінекей. Сол ақылды беріп қойған. Сол енді ақылдың өзін пайда болатын өзінің негізі бар, ол Алланың ғылымы.
Яғни Алланың ғылымы сол кезінде мынау пайғамбарларға берілді, беріліп келе жатыр, әулиелерге беріліп келе жатыр, есілер. Енді соның бәрін алып та енді осы заманда енді Алла сендерге ғылым берілмейді болды деген сөздің өзі не туындайды да барлық. Міне солай алдайды. Яғни Алла ғылымды қалай береді енді? Ол өзінің абай айтқандай үнсіз тілі бар. Әр адам менен әр адамның өзінің ішінде тұрған құдайлық болмысы бар, сол құдайлық болмысына Алла Тағала үн салып отырады. Жеке-жеке береді да, жалпы бүкіл бәрі адамзатқа ғылымды бере салады деген ол ақымақтық та. Сол не, ол қандай? Сен өзіңнің қазір меңгерген өзің кәсібің бар, өмір сүру әдебің бар. Осыған байланысты сен өзің ана жаман мен жақсыны ажыратын алу керек. Яғни ақыл болу керек сенде. Сен ақылды болу үшін, сен не істейсің? Сол Алладан соның нұрын аласың. Неге? Енді ол нұр қандай сипатта болады? Мінекей, ол көлінде қызыл болады, ол көк болады, ол негізгі ең соңғы дәрте ең сары болады. Сарынан. Сол сарыны Құранда айтқан, сендер тырыссаңдар арабыларыңа жолығасыңдар деген. Сары не? Сары Құдай. Барлық нәрсе сарымен атқарылып тұр да. Кім сары болып шығады ғой? Біз қазір ақтың ішінде, сарының ішінде күндіз өмір сүреміз. Мінекей. Бүкіл тіршілік те, бүкіл қозғалыс та соның басқарында тұрады да. Ол сары деген не? Алланың бастапқы нұры. Мінекей. Сол Алланың бастапқы сардан пайда болады. Сол кезінде қызыл менен күн қызылда болып шығады. Ау. Күн қызылда болып шығады. Енді күн қызыл болып шығу себебі мына сол Алла Тағала сол қызыл нұрын жерге жасырып қойған. Жердің, мысалы, біз жерді қара дейміз ғой. Қараның ішінде тұр да. Қара жердің ішінде, мына бір қазақта бір не бар, сәулетші ба, суретші ме, кезін есінім. Маған Алла Тағаланың күшінен көрді, көктен көрсетті, жер қызыл екен деп, жерді текшеменен қызылмен бояп қойыпты. Міне, жер негізінде түсі қызыл, біз текше. Біз қағбаға барамыз, қара дейміз ғой. Қарамыз, қараның көзінде 8 түр болады да, негізінде біз қарадан сонда қызыл нұрды аламыз. Намаз оқыған кезде, мысалы, 4 бағытқа қағбадан, 7 түрлі мына жиіліктегі өріс тарайды, бірақ ол сол өрістің түрі қызыл. Қызыл деген ең ұзын, ең жаңағы ешқандай неге кедергісіз өтіп кететін сондай сәуле ол. Қызыл мінекей. Оны қарасаң, енді былай қарасаң түсінде альфабетте гамма деп түсіндіруге болады ма? Ішіне. Барлық нәрсе мысалы қарасаң сәуле альфабетте гамма деп түсіруге. Енді соны бастапқы Алланың нұры мынандай мінекей әл-Фараби атамыз жазып кетті бұны. Алла өзінің қараңғылық түнекте өзін паш еткісі келді нұрын. Сол өзінің нұрын сол түнекте паш етті, нұрын жіберді. Түніктің ішіне деген де, сол барыпта ол нұрын екі болды деген, екі нұр. Нұр екі болды басты. Сол екі нұрдың асты үсті болды деп. Міне көрдің бе, оны былай міне сол қатты дегенің өз бұнандай міне. Бастапқы біз ештемеден жаратамыз дейміз ғой, міне мына нүкте. Міне соның енді соның бейнесі, сипаты міне мынау ең бастапқы сонан. Екі нұр шықты. Міне. Екі жаққа. Екі жаққа. Осыны айтады мынау бағыт мінекей. Біз ана дейді, алсаң бүйтіп істерлік мүмкін. Мынау бағыт міне. Векторлық шама дейді, скаляр дейді мінекей. Мынау бағыт мінекей. Осы мен енді сөйтіп түнекте осы өзінің нұрын тоқтатты, тұрақтатты деген. Мына тұрақтады. Мына жерде бір мезгіл пайда болды. Қанша жыл? 12 мың жыл, 9 мың жыл мінекей. Өзін тұрақтатты деген. Содан кейін әрі қарай тағы да оны қозғады деген неге. Осылай, мына әлемдегі бүкіл Құранды қарасаң, осындай хаттан тұрады. Құран маған көрсетті Құран. Құран хатты деді. Яғни бүкіл аяттар осындай, мынандай сызықтық белгілерден тұрады. Енді соның қанша деп мен ойласам, енді оны 30 пара дейді ғой. 30 пара деген қуат осындай 30 хаттан тұрады Құран. 30 неге пара? Енді қара. Осыдан мынандай кешегі мына хипс бизон дейді ғой, не қылды, жердің астынан калайзер дейді, үлкен ұзын осы жердің астын кесіп сөйтіп салды да, сөйтіп барып жаңағы нені протонды бөлшектеді.
бөлшектетті, сосына мына европалық ғалымдар біз таптық дейді. Біз таптық деп осындай қып сызыпты, мынандай қып. Дәл осындай қып. Мына 13-ші элемент бар екен мына жерде дейді. Мына жерде дейді, олар айтты, мына жерде 13-ші элемент бар мінекей. Біз осыны таптық дейді. Бұл осы 13 арқылы, 13 арқылы барлық нәрсені басқаруға болады екен деп. Енді біреулер айтып ат, біз 13-ті екенін білмейміз. Бұл негізі ақыл еспен байланысты дейді да. Қалымдар осылай айтып отыр. Бұл ес дейді. Адамды бір тылсымнан дейді, бір құдайдың бог деген сол дейді, құдай деген дейді да. Ол ана еспенен түйіп тұр дейді. Міне көрдің бе? Осының бәрі қарап отсаң, енді бұның бәрі сөзбен қазақтың жаңағы несінде тұр ғой. Ал біздің бабаларымыз осының бәрін көріп, біліп айтып кеткен. Енді мұны қалай не болады? Бұл қазір қарап отсаң, біздің мына маған берілген сыздық белгілерде осы бар, біздің өміріміздің бәрі осыған бағынады. Енді кеше біз айттық мынаны ұждан дедік. Кеше айтты, айтылды. Өткенде, иә, ұждан дедік, мынаны ұят дедік. Міне. Адам мына ұждан мен ұят. Ұят. Енді мынаны олар былай неге отыр ма? Өріс қып сызып отыр ғой. Бұл өріс емес, мына былай қылсақ біз ар болады мінекей. Міне, ар. Енді қарап отсаң, оны ардың ішінен тауып отыр да мына 13-ті. Бұлар 13-ті ардың ішінен тауып отыр. Енді қалам, мына бағыт ұждан еркектік бағыт. Түкке жорғы. Еркек ұждан мен. Мынау бағыт мына ұят әйелдік бағыт. Міне, әйелдік бағыт екеу тұра, мінекей екі жерде тұрақтады. Адам ата менен Хауанан жерге түсірген кезде екеу біраз өзін-өзі іздеп жүрді. Сөйтіп жүрді де 300 жыл 30 жыл жүріп, бірін-бірімен кездесті деген мінекей. Міне, мынау. Мына жерде кездесті деген. Осы мына бүкіл қазіргі неде Құранда болған тарихты дәлелдеп отыр ғой кәдімгі. Қара, енді сол біздің тұрған мына парақтың ішіндегі болып жатқан өмір. Барлығы айналып келгенде сол Құранның сөздерінің бәрі енді қазір сол ғылымға айналып дәлелденіп жатыр ғой, білімге айналып. Міне осы не, енді бұнан біз не ұғамыз? Мынау қазақта бар, мынау бізде сандық мөлшері. Енді осы жерде сандық туралы ұғым туады да. Мен енді мына имандың санын, сенімнің санын, әр нәрсенің санын айтып жатырмын да, бірақ оны қазір ұғынып жатқан бірде бір адам жоқ. Оны сұрап жатқан адам жоқ. Мінекей мынау ардың саны 42 жеті санға тәуелді. Сан туралы айтып кетсең, енді ардың саны деген, енді қара, ол санды біз әлі ашқан жоқпыз. Біз қазақта жан ғылымының бүкіл бәрін тегі Алла Тағала осы болашақ ашылатын барлық мына ғылым құпияларының бәрі сол қазақта тұр деген белгі ғой сан деген. Енді сан туралы айтайық міне. Осыдан енді 42 деп тұрмын. Мына 42. Демек, олар қазір 42. Енді соны сұрайын. Мына сызықтың шамасы ғой 42. Екі нүктенің арасын 42 мен қосады деп тұрды. Немесе 7 екі сипаты бар. Енді 42-ге тоқтайын. Мына ардың саны 42. Иә, 42 белгі. 42 адамға берілетін әсер. Демек, мынау ардың бойында мына 13-тің осындай 42 нүктесі бар. Бұлар енді қара, жердің астына неге көмді? Колайзерді. Жерге тартылды. Неге көмді жердің астына? Жер қызыл. Біз мына қазақ сөз бар ба? Ұялғаннан жерге кіріп кете жаздым дейді да. Ұялғаннан. Біз ұятты табанменен жерге, ұят бірінші мынау әйелдің табанының астында жәннат дейді да жер. Жәннат пен жаным. Яғни әйелдің ұяққаны, әйел адамдары ұятты жерден алады. Не көрдің бе? Әйел мінекей мына жерден, еркек мына жерден басталады. Міне мен сызықтым. Мына жерден бастап мынау әйел. Әйел мына жоғары еркек. Мынау ер, мына сызық бұны бүйтіп бөлсек біз енді мынау жердің асты. Мінекей. Мынау жердің асты. Міне. Көрсетемін, ұстап отырмын. Міне мынау жердің асты мынау тұрған. Мына көрдің бе? Бұл жердің асты. Мынау өзімізді көріп отырмыз керек міне. Бұл жердің асты. Сонда ұят жердің астынан, жерден пайда болады. Жерден шығатын қиат қуат қой. Сонда айтады, міне енді кейбіреулер айтады да, оны ұялмайды дейді, етеліп кеткен дейді. Қара, қазақтың сөзінде тұр ғой. Қазақ етіп қойған. Иә, біздің етіміздің бәрі жердің элементтерінен пайда болады ғой. Көрдің бе? Енді біздің етіміз шіріп, қандай қыл етің өлген кезде біз етіміз, сүйегімізді жерге көмеміз ғой. Бірақ сүйек шірмейді. Неген қалады да, етіміздің бәрі ағып жерге
Ай, топыраққа айналып кетеді. Етіміз топырақ қой енді. Соны айтып тұр ғой. Мені ет ұяттан дейді, ұятсыздықтан адам ет өліп кетеді дейді. Міне, қазақта тұр. Яғни, мынау жердің мына астында тұрған мына құятты біз жерден ажырасақ, жерден, жер анамыздан, отаннан ажырасақ табанымызбен, әйел ажыраса, болды, ұят кетсе болды, ет өледі. Жан енді жан сол жер астында пайда болады. Міне. Міне жерден кірпіш деген, текше деген жер ғой, қағба. Сол бірінші қағба әйелде пайда болады. Міне бой жетті дейді. Мына жерде жан пайда болады. Міне. Мынау қағба дейді ма, адам текше ме, ұят па? Енді мына жерде жан пайда болады. Енді бұл жерде не қылды? Жаңағы мылар неме осы мына нүктеден жердің астына салды, коллайзерді. Мына ұяттың бойымен жүрді. Тартылыс күші сүйтіп барып, сол мына жерге нүктеден өтті де былай қарай жоғары көтерілген кезде бағыт былай мінекей міне стрелка мына жерген кезде ұятты тапты. Мына 13. 13-ті ұят арқылы 13-ке жолықты. Ұят онан ары қуатын өтті, сөйтіп барып 13-ке кетті олар. Көрдің бе? Мына онда коллайзерді айтады, бір кезде қайта-қайта сындырып отырды да, ана сәуленің бағытын өзгертті да. Сәуленің бағытын өзгерді. Сол кезде ол мына жерден қайта-қайта сындырды, ұяттың бойында ол сымбатты бір мезгілге жеткен кезде мына жерде сынды да бағытын өзгертті. Яғни мынау екеуі кездесуге қарай келе жатты мінекей, көрдің бе? Бұлар кездескен жоқ. Сөйтіп барып олар 13-ші элемент тапты, тоқтады. Міне осымен жеттік деп. Бұлар әлі мына жоғары шыңға жеткен жоқ. Егер де мынаған жетіп тапса, ол кезде нағыз әлемді басқаратын элемент сөзі шығады да.